Алматы аймақтық балалар клиникалық ауруханасында қаладағы білікті балалар дәрігерлері бас қосты. Мұнда Түркия елінен келген профессор, хирург, балалар педиатры Мелих Тугай ғылыми дәріс өткізіп, жұмысты тиімді істеудің тәсілдерін үйретті. Мен Түркия мемлекетінің Коджаэли қаласынан келдім. Жаңа туған нәрестелердің, оның ішінде 1,5 граммнан төмен салмақпен туылған сәбилердегі некротикалық энтероколит атты жиі кездесетін хирургиялық проблема туралы семинар сабақ жүргізу мақсатымен келіп отырмын. Соңғы уақыттарда аталған сырқаттың медициналық хирургиялық емшарасы, сонымен қатар келешекте қандай емшаралары қолдану қажет тақырыптарында дәріс жүргіздік. Пайдасы мол болды. Қазіргі уақытта әлемнің түкпірінен және Түркияда науқастарды қабылдап, оталарын жасауға кірісіп жатырмыз. Жаңа туған нәрестелердегі дертті емдеуде жергілікті дәрігерлер де аянбай еңбек етіп келеді. Көп білген аздық етпейді. Осыны ескерген Турмеда туристік медициналық агенттігі шетелдік маманды арнайы шақыртып отыр. Семинардың мақсаты сол, тәжірибе алмасу, тәжірибе бөлісу. Жаңа методтар, семинардың өзінің тақырыбы жаралы некротикалық энтероколит, соның емі қазіргі замандағы заманауи емдері, заманауи диагностикасы және профилактикасы алдын алуы болып табылады. Маңызы медикал парк, ол Түркия болған соң олардың медицинасы алда дамыған европалық стандарттармен Қазақстанда жақсы дамып келе жатыр. Қазақстанда қазір біздің мақсатымыз, біз айда бір өткізуге жаңағы тырысамыз. Мақсаты өздерінің тәжірибесін Қазақстандағы хирургтарға бөлісу. Жаңа туған нәрестелердің денсаулығын назарға алған дәрігерлер дәрісті тыңдап қана қоймай, медикал парк ауруханалар желісінің профессорына көкейдегі сұрақтарын қойып, тұшымды жауап алды. Бүгінгі мына семинарды бізде балаларда жаралы некротикалық энтероколит тақырыбы бойынша өтіп жатыр. Мына айтайын дегенім, жаңағы Турмеда компаниясына рахмет. Осындай жаңа Түркия мемлекетінен медикал парк клиникасына дәрігер жіберіп, бізге осындай презентация өткізіп отқанына. Бұл презентациядан біз семинардан көп заттар алып жатырмыз. Енді бұл жаңағы диагнозды, жаңағы ауруды біздің Қазақстанда жасалынады. Бүгін семинарда біздің Алматының, Алматы облысының білікті балалар хирургтары, неонатолог дәрігерлер келіп қатысып отыр. Енді бұл Түркия мемлекетінің дәрігерлері бізден керегін алып, біз олардан керегін алып, жаңағы тәжірибе алмасу мақсатында осындай семинарды өткізіп жатырмыз. Бұл шараны ұйымдастырудағы басты мақсат тәжірибе алмасып, еліміздегі дәрігерлердің кәсіби біліктілігін арттыру. Білімді дәрігерлеріміз көбейіп, науқас нәрестелеріміз азайса дейміз. Ағниет Жұбанышев, Думан Дәулетбақ, Асыл Арна.